Тарих девам ете. Оның сайфесіне әрбір милет яза кенді әліфбесінен. Вьетнамлы башлай үстінен түше ашағы сатырлары. Дерсің бірер бұғдай башағы. Айны сатырларыны Энвер Селамет «Чықа бір елға» адлы шырынде яза. Бүгін тарих үзлері программасы Джанкой районының Джадра көйне ел ала. Көй Қырым чөллерінің ғарып тарафында ерлеші. Джадраға қомшы олып келген көйлер Джадра Борлақ, Луганская, Джадра Шейхелі ерлерідір. Район меркезіне олған месафе 16 километріні тешкіл еті. Көйден теренлер Джанкой Ермени базар йонелішінде қатнай. Умумен тарихи көй Қырым татарларға айыт олып, Джадра адыны ташыған екен. Bu aqta birinci malumatını visiqa olarak Kırım'nın kameral tariflerinde tapmaq mümkün. Kırım xanlığı devrinde Koy Qarasu Bazar Qaymaqanlığının Çonğar qadılığına ait olgan. Şimdi Koy Şurasının bergen malumatına göre Koyde 15 sokaq ve 2 aralıq bar. 500'den ziyade qorantada 1,5 binge kadar insan ayat keçirem. Қойның есілі башлы инсанларындан бірісі Инает ханымдыр. Ватандашымыз 1935 сенесі Қарасу Базар районының Текие көйінде дүнияға келген. Инсанлар түтінмен оғырашайды. Түтін егеділер, бұғдай сачайдылер. Бізлерде тау шетінде отырайдық. Әуіміз тау шетінде яқын еді. Yağmur yağsa barıp korşuklerge jelek jiyip keledik. Şonday kıp kızıl jelek çıkaydı. Osıp. 1783 senesi Kırım Rusiyege koşulgan son Ekaterina'nın fermanına göre Tavriya vilayeti peyda ola. Jadra 1802 senesi Orkapı uyezdine ait olup Jankoy volostine bakkan. Көй весиқаларына көре 1805 сенесі октябрьнің 21-інде Джадрада 23 азбар олған екен. Олардан 159-ы қырым татарлар ве 5 ясыр яшағаны қайт етілем. 1817 сенесі генерал-майор Мухиннің арби харитасында есе көйде 32 азбар көстерілем. Қырымның чөл тарафында евлер алчақ олса да, Дағлы тарафында есе екі қатлы олған. Тамырлары теке көйінден олған Инает ханым балалық евлеріні бойле қатырлай. Қарасуда кішкене-кішкене евлер еді, алчақ-алчақ. Ішінде собалары бар еді, онда от жақайдылер, ашыны онда пішіреділер. Язын күні Шарда собамыз бар еді, қатында ұшақ қойылған еді. Өйерде аш пішіреді анам. Анам қыдырма кетсе, бабасы көпірлік көйде отырайды олар. Абам нелер өз ақыранларын жияйды, жиыл шайдылерде, сон көбете қояр еділер, сарпыма қояр еділер собаға. Сон өз ақыранды жігітлер оларын шақырмайдыр. Сон шақарақтан тамың төбесіне шықар еді, шақарақтан су құяр еділер. Қызлар бақыршып қалғанын білемем. Инает ханым яш олса да, халқымызның ұрф әдетлеріні ұнытмайып, өз балаларына тариф еті. О вақытты әпсі пенжіреден чынашайдылер. Бір-бірін көрмейділер. Байрамларда балабан ачалма деген бір терек бар еді. Ана шында барайдылерді салымчақ қояр еділер. Ана сон салымчақ қойған бақытын кеп барсақ, сон енді мұна қыдырлез байрамында, ораза байрамында барайдықты салымчаққа тебеділер. Абан адын, нышанын адын айт деп мені шындай неткенлер, мен бір үш метр атылып кеткемен. Шуақытте қолларым сынғаны білеме. Адыларын сорап, онан соң бір-біріне шаққа қоратай етіп, адыларын айтайдылер. Ана пеланча
Finansa sor dep mınadaylar Kudaki son endi bir-birini tanışkan son. Son Kudayı berediler. Son toyları bolar edi. Sıra-sıra stollarda otura, ol çalına, erkek tans oynay. Şunday, toyları şunday edip ödedi o vakti. Evde sıfır, nikasını kıyar ediler, dua etler ediler. Son yaşlar oynar edi. Şimdi Jadra köyünde tamırları aynı köyden olgan vatandaşlarımız yoktur. Belki de olar Türkiye'nin bir bölügünde yaşaylardır. 1860 senesi Jadra Işın volostine kire. Kırım Rusya'ya koşulgan son köydeki bütün vatandaşlarımız Türkiye'ye icret eteler. Vesikalarda Jadra köyü poçta bölügünen ve kuyularınen insanlarsız kala degen malumatlarını tapmak mümkün. Son boş köyge Bohemiyadan çehlerini ketireler. Neticede 1887 senesi Jadra köyünde 38 korantada 201 insan yaşağanı kayt etile. Bu yerden icret olgan halkımız çet ellerde yaşasa, kalganı 1944 senesi ana vatanından sürgün etile. İnayet hanım yaş olsa da bu günlerini hiç unutmay. Beşlerde keldi iki soldat, birevi Özbek eken. Anam bay bizni endi atmağa alıp ketecekler dep anam ağlay. Son ana urus soyu başka yakka evlerin için kırıp karay. O vakitte son Özbek soyu aytı. Apa sizler bizim yakka keteceksiniz. Aş alınız özünüz men. Urbalarınızı, şeylerinizi alınız. Dip şu Özbek anama aytı. Abam atı kedi. Abam bizlerin herkesini kantoran katına çıkardılar. Bizler özümüzün üyimizde oturduk. Son ne vakit maşinaga yükleyecek vakitinde son maşinaga gelip nettik. Abam yarım çuval buğday, yarım çuval mısır biday kavurup aldı yolga aşamağa. Ondan sonra akama tavuklarını soydurgan, sarı mayga netirip kızartıp bir kazan çıkka. Endi ketemiz. Anam rahmetli men koluma tikiş maşinanı tutturdu. Son bir kart aytı. Vay Medine, herkes ölmeye kete, sen tikiş maşinanı da alğansın dep. Anam aldı da meni kolumdan köterdi attı kalkoz azbarına. Endi dedi, kim bile onu ayet nakay dedi. Aldım ta dedi, bekim kerek bulur dep dedi anam. Hepimizin tıktılar. Kene yakşı abam töbedeki polkağa minip kalan. Şunda bir köşeçikte yerleştik. Sıra jatamız. Aşağıdakileri de degendi susuz. Açtan aç. Aşamağa şey yok. Ana balaçıklar cılaşsa anam çıkarıp tekrar mısır beri, tekrar buğday beri ma aşap turunuz dep. Son rahmetli anam bay balam ana kişiler aç. Bizler mınav etni aşasak körerler ayıptır dep. Köbüsü mınadayına bir netirip oturaydık de. Ana son anam hepsini tekrar çık darqataydı. Ana asobi kartlar dayanmay. Susuzluk, açlık degendi. Bir durakta aşsız, susuz, çölde, soğukta üç küngece turgan insanlarının başından neler keçmedi. Neticede ayvan kıbı bitlep, kene yolunu devam etmege mecbur ediler. Kedemiz bir istansiya kese, erke suğa juvra, aşka juvra. Ana bir talayı kalıp kete yolda. Ölgenlerini şu tür çıkarıp taşlaylar. Bek köp kişi yollarda öldü. Kartlar bek köp öldü. Dayanmadılar, sıcakka dayanmadılar degendi. 18 sutka degendi.
Bizler ana şu Şahırzad'ın kitap istansiyasına gelip düştük. Son at arabaman geldiler. Kelip bizden separatörünüz var mı? Dep soradılar. Abam separatörünün hepsin akobun işini köterip attı. Almayacak man bunu. Ne gerek bu deyip, birev de tapmasın deyip, hepsi şeylerin hepsi yaka köterip attı. Yok, separatörümüz yoktur dedik. Sizini dedi, biz ap ketemiz. Arabağa yüklediler bizini. Keldik, bir camın işine 5 koranta. Bir kişkene komnatası var, o şu komnatada bizler kaldık. 4 koranta, mınaday etir bir adiyal tutalar mı, bir cabu tutalarım degendi, bir köşe çıktı. Şaytırıp, onda 2 yıl yaşadık bizler şunu. Akşam bolsa, endi sıcak, arık, katımızdan arık ağa. Ana o arığın işine düşemiz. Mınaday sülükler ayaklarımızga yapışa. Sıcaktan herkes ıstıma tutup, jayrap kala. Üyün altına toşiler, jabu. Ana 7 koranta, 7 semiyadan, 7 kişiden, bir korantadan, 7 kişi candan, 2 can sağ kaldı. Kağanı hep geçindi, hepsi öldü. Sıcakka dayanamadılar. Ana su işediler, kursakları şıp netip degendi. İnayet Hanım'ın babası eski Koran yazıvlarını bilip, Diğer yurtta balalarını ugretkeni için 25 yılga apsxaneге түшем. Куранта баш азасыз аяққа тұрмаға тырышам. Yıllar geçip Inayet ханым өз айлесінен ватанымыздың бір қысмы болған Жадра көйіне қайта. Ол уақытта колхозымыз бек жақсы еді. Не жаның үсті картоп дейсің, патылжан дейсің, помидор, бубер дейсің ме? Мынерде завод бар еді. Қапымыздың түбінден заводқа ташырдылар. Ярсик, помидор, қияр, патылжан, не жаның үсті. Заводта епсі шиіні жабар еділер. Сон мен 92-ші жыл пенсияға шықтым, келдім. Қараманымыз ішчен инсан олып, нефақаға шықса да көйде фрунже олып чалышты. Şimdi 85 yaşına kelgen kartana azbarda hareket etmege tırışam. Sovet devrinde ise Jankoy rayonu teşkil edilip, Jadra aynı yerinin sınırlarına kirem. İnsanlarının sanı ise 380'ge yete. Olar Rus, Ukrayin, Çek, Alman ve Tatarlardan ibaret olam. Koyning da bir esli başlı insanlarından birisi Smail Ağadır. Vatandaşımız 1931 senesi Akmeçet rayonunun Bayım köyünde dünyaya kelem. Koyde o zaman da arpa bide eken koylar olar. Bir şey yok anda başka. Sıyırlar, atlar vardır. İyileri abikna yönde mazankalar mına da etken. Bunda etken şeypirdeydi ol, toprak tobe. Çölde çalış edilir hepsi, herkes. Başka çalışma yeri yok. Koyde tölkü ceray değiller. Orada teknika da yok edo malde. Bizler bala kendi. Oğuz egediler, at egediler, at. Oğuz cegediler, at cegediler, sıyır da cegediler der. Çokka barmay halkımızın tınç hayatına sürgünlük kelem. Başta bir hafta evvel, 10 gün evvel saldatlar geldi. Bir yaş saldatlar bizim koyge. Bayağı kaç tane kim biliyor musun? Bizler daha şoballar, ben normalde 13 yaşında olsam, oynaydık daha şoballar, ben akşam Caşıncımak oynaydık. Tatarça Caşıncımak değiller. Özbekçe Bekim Başak değiller de. Kartanay, biz teyzemin yanında duruyorduk. Kız kardeşimden. Açtık, kapını açtık. Sizlerine dedi, Vas dedi, Trugoy rayon, Переселяет деді. Вы деді, шилеріңіз керек сойларын алыңыз деді.
побольше кушать возьмите, побольше одевать деда. И деда ваня кашкажах мусал кетер. А нас ткан прогар, шилерин алгандыр, там я умалды баламын. Бір шуалға, ярым шуалғалар, мұнағалар ұн салып. Ояқта та нелер алды, нелер алмадылар, білмеймін кампірлер. Бұл солдат балаң бірден есін мен шуалымда тұтты да, ұн қимаға қарсынды. Анасы шуерден шығарып, қалқыз дуарына кетіп, еркесін топладылар шуерге. 40-тан екіші бар бұл вагон ішінде деп сөйленеділер, кішкене вагон еді. Еркес анашы алған шейін, өтмек алған, не алған, бір алған ашаға жилер, алғанларда бүгінге. Асын жолда кеткенде енді, ярындасына күндіз қапыларын аштылар, пойыз кете. Шоқыны геже ашмадылар қапын. Сын бір станцияда неде тоқтаса бір ерде, кампірлер лепешка азырлеп салайдылар, жайып, бізлер жүріп барып түшіп, екіден еті ташмаш тауып салып, астына от жағып, қызартып кетіредік. Мен еткен балалар, мен 13 жасында едім өмелді. Құрғантөбе деген станцияға барып, біздің вагонның жүйерге бошады. Андижан областы, Құрғантөбе деген станция. Тышырдылар, демір жолы жандына. Шөйерде, бір ерде байнасы бар екен, дискамерасы бар. Халқыларын көтересін. Байнаға құрдылар. Шо, Құрғантөбе станция о. Айым районына кетіріп, бір Сталин колхозына кетіріп төкілер арабама. Шо Сталин колхозында енді біз қарнашыман екіміз, бірде тижанамыз бар еді. Башқалар епсі армияда еді. Сын бұл кампір бір қашай тұрғансын Сталин колхозында. Бұл кампір қатып қаража бабаларын деп, бізлерін екіміздің детдомға берділер. Айымский район, Айым деген район центрінде детдом бар еді. Ана біз ой ерде, енді башынан айтылмады, бізлер Тизан Амиянды сапырлық дегенде қуылдық, аңладың? Өзіміздің үйіміз башқа яқты еділіп. Сен бен таталарым бар еді екі дәне. Анда Айым районында детдомдан бір екі жылдан сын тапты бізіні. Қыдыра-қыдыра. Сондай заманлар еді. Сон бізін келіп алып қайтты. Мұрза шөлге бардық. Голодный степ деген жерге алып келді. Гүлістанда яшаған ватандашымыз трактор айдав курсларына бітіріп, чоқ еллар девамында МТС заводында чалышты. 90-ші сенесі Қырымға қайтып, мұнда ев алам. Бір дома кей тапсақ, бір үшесқадай бір шей, сон келіп құрармыз үйдеп, оны яқшы яман екен кім ақылына бар о? Сон бір дома кей алдық мұна үйінің артында. Ана ой ерге ұлымызға үй құрдық. Ама берілі болып қалдықта, берін яқшылығы берді ташы ол. Бұтын Украинам, Украинай пияқа кеті. Анерді демір жау. Олы шонына кеті аяқын яқын. Шымды жадыра көйімде ватандашларымызның сайысы чоқлашам. Көй аяты үчін әрбір шарайдылер ве биналар бар. Олардан бірісі жәми ве мектеп сайлам. Мектепке өз аятыны бағышлаған инсанлардан бірісі Зулейха ханымдыр. Ватандашымыз жадыра көйіне 1988 сенесі келем. Инсанлар епсі малынен орашайды. Көп адамда маллары бар еді, 4-5 сығырлары бар еді, қойлары бар еді. Біздер келген вақытында шо жада көйінден еп алдық, ондан сон мен бір ел теплицада чалыштым. Үш йоқ, үш бермейлер, прописка йоқ. Ана яваш-яваш прописка олдық, ана сон балларымыз шо мектепте оқыды.
Elbette Züleyha Hoca mektepke çok tırışıp kırgen künlerini hiç unutmay. Men 1990 senesi birinci kere 10 sentyabrda men işke keldim. Men ozu Arlov Ped Institutunu bitirdim. Ondan kelgenden son Özbekistan'da çalıştım. Özbekistan'da 15 yıl çalışkan olsam, son mında kelgenden son Siran Ocağa barındım. Meni biyaktan ne berdiler? Uyaka yollama, uyaka barıp o kişiye uçuraşınız dedi. O kişi men uçuraştım, son okuduk, o yerde bir ay okuduk. Mağa berdiler ne? Ruhsat. Mektepte Kırım Tatar tili hocası olmağa. Son Şulabanova mektebinde men Kırım Tatar tili hocası olup çalıştım. Kırım'a vatan dep kaytkanımızda tilimiznin seviyesi şimdige bakkanda yaxşı edi dey Züleyha hanım. Bizler kelgen vaqtında Kırım Tatar balaları yaxşı laf eder ediler. Ноғайлар ноғайча, татларымыз татча лаф етер еділер. Біздерде группа-группа берділер. 8-ші сыныфта 5 тәне талебе болса, 9-ші сыныфта 5 тәне талебе, бір дерсте 2 сыныф дерске келер еді. Но бек қиналдық ол вақытында. Китап жоқ. Газета аламыз, газетада бір дәне елбемен. Педсовет олайжақ болса, директорымыз. Вот, машалла айтмақ керек біздің Қырым татар тілі ұжаларына. Бір дәне кітап ман олар дерс кечелер. Сізде 100 дәне кітап болса да дерсін кечмейсіз. Нешінші ай апасыз деп оларға бір-екі лаф етер еді. Енді біздеріне я көтермеге істейдім біздің азғана, я болмаса башқа жәде бөйлайдыларын білмеймін. Екін біздер бірінші иллары қиналды, кітаплар йоқ доғырсы. Өзіміз білгенімізше дерс берер едік. Факультативно бердік, сон дерс сифатында бердік. 2 сат ана тілі болса, 1 сат әдебиет. Шымды қараманымыз нефақаға шықса да, өз тәлебелеріні ұнытмайып, олармен ғұрурлана. Чок тәлебелерім Қырым татар тілі ұжасы болып чалышалар шымды. Мына Султане қызымыз корреспондент болып чалыша Милет каналында. Пекіріміз бар. Олар епсі Қырым татар тілінде яқшы лап етер еділер. Ашымды мұна 2012 сенесінден мен НИФХ-ға шығып кеттім. Ондан соң яш талеп, не ұжалар келді мектепке чалыштылар. Ана, қады барар едім мектепке, ярдым берер едім нелерге, ұжаларға. Но балалар оғадар яқшы лап етмерісіді. Ну, қиын лап етер еділер татарча. Нечен дегенде ана баба евде лаф етмелер. Бірінші мен істегім шо ана баба евде лаф етсе Қырым татар тілінде бала ем гүзелче лаф етмеге керек істейм мен шоны. Тәлебелерге, тәлебелер бір вақытында ақылын шығармайлар. Байрам олса келелер, сау олсынлар. Әлбетте көйде аят девам етем. Оның сәкелері бірабірлікте олып байрамларына кечірелер. Біз келген еллары бек қиын еді, алмасы қиын еді. Чүнке алған әвілерін башқа біреулер ала еді. Қиыншылықма яшадық башында, бек қиын алдық. Пропискасы оғы, дүниесі оғы еді. Сон, яваш-яваш, депсі яқшы олды. Байрамлары япа едік башында. Қыдырлез байрамлары ола еді. Еркес бір ерге топланышып, етейдік қадырлез байрамы. Қайырды, мұна ставогымыз бар еді, мұна бұй ерде ставогта япа едік. Ашлар пішір еді, татар ашлары, кішілер өзлері кетір еді ашлар. Балабан нетіп, чалжылар нелер болайды, яқшы олайды. Жадыра көйінде шымды свет, газ бар. Эльмира ханымдан көйнен бағлы істеклеріңіз насыл деген суалге бойле жевап алдым. Яқшыларға үшілер болса, яқшы болар еді. Үш болса, бір нелер ашылса, балар чалышмаға да. Қойның ады халқымызның сүргінлігінден сон, 1945 сенесі августының 21-інде жадырадан Лабанов адына деңіштіріле. Шымды шу қой Совет бірлігінің қараманы, үчуджі Евгений Лабановның адына ташы. Қой халқы Қырымның чөл топрақларыны бол бақчаларға деңіштірді. Мұнда ел бойы шифталі бақчалары көзіңізіні қуандыра.
Ustanlardaki jile kokusu ise jan koyunun bolluğuna, bereketini kösterdi. Bölelikten jadra oz merametli insanlarının güzel tabiatının ayrılıp dura. Bayımız biz iyi şiir ezberlep. Yaşarmız jan gomulden sevmekten, umrumuzunu uzatamız vatan ep, şerefine bağışlanğan emekten. Enver Selamet.